Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuh. Ағайындар, бауырлар. Біреулеріңізге қатты тиіп кетсе кешіресіздер. Бірақ мынау сайтанның сідігі арақ. Ұстауға да келген нәрсе. Осыны мынау аты Хассан ақыл дейді. Осы іше ме екен, ішпей ме екен көрейікші осыны. Арақты іше ме екен, ішпей ме екен көрейік. Міне ашып жатырмын. Міне açtım. Gel. Bas. Gel. Bana aram duydum. İş. Arak içmeydi ki. Sonra bana karanız ya. Buna ittin. Ya ittin. Ağlında ağlı yok. Gibi kanıllama. Yani mazası kaçıp etti iskele. İt içmeйтін суды адамдар қалай ішетінін білмейді. Мына иттің ақылы барлық нәрсеге жетеді. Бірақ мен сіздерге айтайын. Қараңыздаршы мына иттің. Мына бутылкасын алып кел десем алып келеді осы ит қазір. Сонда кімнің ақылы бар, кімнің ақылы жоқ. Ақылы бар адам мына ішпе деп шариғатта запрет бергенде бұларға шариғат түсінбейді ғой. Бірақ иттің өзі ішуге қауқары жоқ. Сөзін ашып, ит ішмейтін нәрсені неге ішесіздер деген сөз. Мына иттің ақылын қараңыздаршы, мына иттің ақылын. Мына бутылканы алып кел десем алып келеді. Бірақ иттің арағын ішмейді. Бірақ ақылы бар, мынаны алып келеді. Сонда ит құрылым ақылы жоқ па деймін да, қарсаны алып келді. Қараңыздар. Акел, іші! Акел дейді. Көрдіңіздер ма? Арақтың ыдысын әкелмейді. Көрдіңіздер ма? Енді қараңыздар мына. Мынаны алып келеді осы. Ішпек түгілі ысысын ұстамайды. Ыдысын көрдіңіздер ма? Жатабо. Ит ыдысын тістеп әкелмейді. Енді мынаны қараңыздар сіздер. Мына ақылды қараңыздар. Қаса, мынаны алып келді. Құдайдың құдіреті. Аллах тағалам ит ішпейтін нәрсені, иттің ыдысын әкелмейтін нәрсені көрсіздер ма? Міне енді мен сіздерге тағы да ой түрінде. Бұтылкасын әкелмейді. Әкелді. Қараңыз. Істемейді деп, істемейді деп көрсіздер ма? Міне мынаны сөзге тастайын. Қасар әкелді. Молодец. Міне көрдіңіздер ғой, так что ағайындар, бауырлар, ит бутылкасын да тістемейтін жерлерді ішпеңіздер. Ақылы бар адамдар арақ ішпейді. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.